Сәлеметсіңдер ме, балалар? 24-ші сабақ, 3 таңбалы санға көбейту алгоритм тақырыбын жалғастырамыз. Бірінші тапсырма картаны қара дейді. Бұл жерде ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне Қазақстан енген нысандар белгіленген. Осы нысандардың біреуі Қожа Ахмет Яссауи кесенесі, қазақ халқының өткен өмірінен ерекше ескерткіш дейді. Сол Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің Түркістан қаласында, яғни негізі қаланған уақыты берілген 1396 жылдан 1399 жылға дейінгі кезеңде қаланған екен, және ЮНЕСКО тізіміне енгізілген 2003 жыл белгіленген. Енді бізге тапсырма осы жылдардың аралығын білу, қанша жыл өткен екен, қаланған уақытынан бастап тізімге енген уақытқа дейінгі арақашықтықты кеттік. Ол үшін 2003-тен азайтамыз қаланған уақыты 1396. 3-тен 6 алынбайды, бірін аламыз. 13, 13-тен 6 алсақ 7. 0, 10 болған е, 1 кетіп қалды дейміз. 9, 9-ден 9 аламыз. 0, 20-ның 1 кетіп қалды, 19 қалған. 19-дан 13 алсақ 6. 607 жылдан кейін екен уақыт аралығы, 607 жылға тең. Келесі екінші есепте түсіндірме берілген, мен оны қазір есеп шығару барысында түсіндіремін. Ол бізде үшінші есеп, баған түрінде жаз және есепте. Алты есеп берілген, мен соның бесеуін шығарып қойдым, қарап түсініңдер, өздерің шығарғандармен салыстырыңдар, тексеріңдер, және мен алтыншы есепті қалдырып қойдым. Бірге шығарғанға бәріміз, е, кеттік. Естейміз, көп таңбалсанды үш таңбалсанға көбейтеміз. Бұл есепте бір ерекшелігі бар, үш таңбалсанның ондығы нөлге тең. Ондай жағдайда қалай болады? Қараңыздар, 4700 көбейту 201, бірге көбейтеміз. Бірінші бірлігін 4703-ге көбейтіп шығамыз. 4703 шығады, бірге көбейтсек санның өзі шығады. Енді 0-ге көбейтпейміз, себебі 0-ге кез келген санды көбейтсек 0 болады. Ол бізде ондықтың орнында тұрғандықтан ондықтан басталып жазылады. Енді келесі жүздігін көбейтеміз. 2 бізде жүздік, 2-ге 3-ті көбейтеміз 6, тура сол жүздік орнында тұр ма, жүздіктен бастап жазамыз, жүздіктің астына жазамыз 6. Көрдіңіздер ме, уже екі клетка тасталынып кетті, себебі нөлдің орны себепті. Екі нөлді көбейтеміз 0, кеше жетіні көбейтеміз 10, 4 бір ойда 8, ойдағымен 9 бар. Енді қосамыз, 3 түсет, 0 түсет, 13 бір ойда 4, ойдағымен 5, 4, 9, 945 мен 3 шықты. Енді тексереміз, 945 мен 303-ті бөлеміз 201-ге. Қай көбейткішке бөлсекте бәрібір. 4703-ге бөлсек 201 шығу керек, 201-ге бөлсек 4703 шығу керек. Кеттік, 201-ге бөліп жатырмыз. 945-тен қайырамыз. Шеден береміз, 4-тен береміз. 804 болады, 201-ге 4-ті көбейтсек. 5-тен 4-ті аламыз 1, 4-тен 0-ді аламыз 4, 98-ті аламыз 1. 141 шықты, енді 3-ті түсіреміз. 7-ден береміз. 7, 0, 14, е? Кеттік. 13-тен 7-ні алсақ 6. 0-ді түсіреміз, 60. 7-бейді, 3-ді түсіреміз. 2 сан 1-ді түсіргендіктен 0 береміз. Енді 3-тен берерсек болады. 3, 0, 2 жетек үшім 6. 603-тен 603-ті алсақ 0 шығады. 4703 шықты. Міне, көбейткішіміз алдында шықты өзі. Дұрыс екене тексергеніміз. Міне осы барлық қалған 1, 2, 3, 4, 5 есептер осылай тексерілген. 3-ші есептің өзіндігін салыстырып алыңдар. Төртінші есеп, берілген сандардан сызба бойынша өрнектер құрастыр және олардың мәнін тап дейді. Мына жерде екі түсті, мына күлгін түсті мен сары түстінің мәндерін қоясыңдар мына жерге. Сосын кейін екі көбейтіндіні көбейтіп, сосын шыққан мәндерді қосасыңдар. Мысалға мен 3290-ды қойдым бірінші, одан кейін 409-ды қойдым, екеуін көбейттім. Сосын 205-ді қойдым, 6732-ді қойдым, сосын екеуін көбейттім. Міне баған түрінде. Сосын шыққан мәндерін қостым, сол кезде 2,725,670 шықты. Бұл бірінші вариант, екінші нұсқа басқа санды қойсақ болады. Мысалы 1,726 мен 205-ді көбейтіп, мына жақтан 206 мен 4,511-ді көбейтсек болады. Сосын шыққан мәндерін қосамыз. Сол кезде 1,283,096 шықты. Міне баған түрінде орындаулары осылай болады.
жаңа айта кететін нәрсе балалар, мысалы 205, 206 деген сандар ондықтар нөлге тең ғой. Ол кезде толымсыз көбейтіндінің екіншісі жазылмайды. Себебі оны қандай санға көбейтсек те нөлді нөл болып кетеді. Мына жерде ондықтан басталатын сан жазылмайды. Сразу жүздігін жазамыз. Жүздігін жазған кезде ол жүздіктің астына түседі. Мына ондықтың астына емес. Абайлаңдар, жарай ма? Бесінші есеп. Есепті оқы. Мектеп жанындағы бақтан 4 тонна 590 кг алма және 3 тонна 660 кг алмұрт жинап алынды. Алма әр қайсына 15 кг сиятын, ал алмұрт әр қайсына 12 кг сиятын жәшіктерге салынды. Енді сендер өрнектердің нені білдіретінін түсіндіріп, сендер өрнек құратындай, мына өрнектердің нені білдіретінін түсіндіріп, осыған есеп құрастыруларың керек. Міне, қараңыздар. Сонда жаңағы алма 15 кг жәшіктерге салынған ғой, яғни қанша жәшік екенін білу үшін 15-ке бөлген. Ал алмұрт 12 кг жәшіктерге салынған. Қанша жәшік болатынын білу үшін ол салмағын жаңағы алмұрттың 12 кг-ға бөлу керек. Сол кезде қанша жәшікке кеткенін білеміз. Енді қараңыздар, екеуінің шыққан қосқан, яғни барлық жәшіктің қанша екенін білейін деген, ал келесі жол азайтқан екі жәшікті. Сонда қанша жәшік артық екенін, алмадан азайтыпты, яғни алманікі көбірек болады деп ойлаймын. Бұл кезде қанша жәшікке артық екенін табу керек. Мына шартын құрдық, есептің алманың салмағын жаздық, алмұрттың салмағын жаздық және неше килограммдық жәшіктегі салынғандығын жаздық. Сол жәшіктердің санын табамыз және екеуінің мына өрнек бойынша жалпы қанша жәшік кеткенін табамыз және қайсысы қаншаға артық екенін табамыз. Кеттік шешуі. Бірінші амалды орындаған кезде алманың 306 жәшікке салынғанын білеміз. Алма деп тұр жаңағы, алма деген сөз алма. Келесі екінші амалда біз алмұрттың қанша жәшікке салынғанын білеміз. Оны біз 3 тонна 660 килограммды бөлдік 12 килограммға. Мына жерде тоннаны килограммға айналдырдым. 3 тоннада 3000 килограмм бар және 660 килограмм бар. Сол кезде 3660 килограмм болды. Мына жерде де тонна килограммға айналып кеткен, 4590 деп. Сосын барып бөлдік 12 килограмм азында 305 шықты, яғни 305 жәшікке салынған алмұрт. Ал енді мына өрнек бойынша екеуінің жәшіктерін қосамыз, яғни барлық қанша жәшік кеткенін білеміз. Мына жерде мәндерін жаздым. Өрнектің мынадан не шығып еді бізде? 306, екіншісінен 305, міне мынадан 12 бөлген кезде, екеуін қосқан кезде 611 жәшік кеткенін білдік. Енді қанша жәшік артық? 306-тан 305-ті азайтамын, ол міне мына өрнек. Соңғы өрнек. Бұл кезде бір жәшік шықты. Яғни алма, алмұртқа қарағанда бір жәшік артық екен. Сонымен жауабын жазайық. Барлығы 611 жәшік. Алма, алмұртқа қарағанда бір жәшік артық. Алтыншы есеп. Есептердің шешуін өрнек түрінде жаз, өрнектерді және олардың мәндерін салыстыр дейді. Берілген есепті мұқият оқисыңдар. Ада билет кассада 40 мың дана бар екен. Оның ішінде балалар билеті 8 мың дана, қалғаны ересектер билеті. Енді қараңыздар, балалар билеті ересектер билетінен неше есе кем, соны анықтау керекпіз. Ол үшін мынандай өрнек жасаймыз, мынандай өрнек құрамыз. Жалпы билеттен 8 мың балалардың билетін алып тастаймыз. Сол кезде ересектердің билеті шығады. Соны балалардың билетіне, балаларға арналған билеттер санына бөлсек, сонда қанша есе кем екені шығады. Яғни жақшаның ішінде 32 мың шықты. Бұл бізде ересектерге арналған билет. Оны балаларға арналған билетке бөлеміз, сол кезде 4 шықты. Яғни 4 есе кем екен. Балалар билеті ересектер билетінен 4 есе кем. Жауабы иә. Келесі ә. Тоже мұқият тыңдаңдар, оқыңдар. Берілген ол жерде музей қоймасында әлі қойылмаған 40 мың дана жәдігер бар екен айтылады. Үлкен қораптарда 8 мың данасы салынған екен, ал кішкентай қораптарда қанша салынған, қанша дана және олар 100-100-ден сөрелерге қойылды. Сонда неше сөре бар, неше сөреге қойылған, соны табу керекпіз. Кеттік. 40-мыңнан 8-мыңды алсақ, бізде үлкен қорапта жәдігерлер санын алып тастадық. Жалпы 40-мыңнан. Сол кезде 32 мың шықты. Сол 32 мыңды бөлеміз 100-ге. 2 нөлдер қысқарып кетеді, сонда 320-ны бірге бөлеміз, 320 сөре қалады. Яғни кіші қораптағылар 320 сөреге қойылған. Жауабы кішкентай қораптар 320 сөреге қойылған жәдігерлер туралы айтылып жатыр. Сонымен алтыншы есеп аяқталды. Жетінші есеп есепте дейді.
әр өрнекте бірнеше амал бар. Сол амалдардың реттілігін дұрыс қолданып шығарамыз балалар. Мысалға мына бірінші есепте жақшаңшыны орындаймыз көбейтуді, содан кейін екінші бөлуді, одан кейін мына екінші көбейтінен орындаймыз, содан ең соңында азайтуды орындаймыз. Кеттік. 30-ға 16-ды көбейткен кезде 16-ны 3-ке көбейтеміз, соңынан 0-ді жалғаймыз. Көбейтінде 48 шығады, 0 жалғаса 480 болады. Енді 964800-ді бөлеміз 480-ге. Бұл кезде 0-дер 1-0-лер қысқарып кетеді. 96480-ді 48-ге бөлеміз. 96-тан қайырамыз, 2-ден береміз, 96 шығады. 96-тан 96 жақ 0, 48-ді түсіреміз, 2 сан қатар түскендіктен 0 береміз. Енді бірден берсек болады, 48-ден 48 аламыз 0, мына 0, мына бөлінденің мәніне соңына тіркеледі. 2010 шықты. Енді көбейтінен орындаймыз, 131-мен 14-ті көбейткенде 1834 шықты. Енді 2010-нан азайтамыз 1834-ті. Бұл кезде 176 шықты, яғни жауап 176. Екінші, үшінші есепте дәл солай орындалады. Не? Енді балалар, төртінші есепті қойып қойдым ба дегенде бірге орындайық деп кеттік. Бірінші қайырмалы орындалады, көбейту. Иә? Екінші бөлу, үшінші қосу. Мына ретімен орындалады деп кеттік. 5600-ге көбейтеміз 48-ді. Бұл деген сөз балалар, 26-та 48-ді көбейтеміз, 2-0-ді соңынан тіркесе аламыз көбейтудің мәнін тапқан кезде. 56-ды көбейтеміз 48, 4 ойда, 5 пен 8, 40 болады, ойдағы мен 44. 47-дегі алып 24, 2 ойда, 20 ойдағы мен 22. Қосамыз 8, 8, 6, 2. 2688 шықты, және 2-0 ұмытпай жалғаймыз. Енді соны бөлеміз 280-ге. 268800 болып кетті, тоже 2-0 жалға кетті. Оны бөлеміз 28-ге. 26 жетпейді, 268-ден қайрамыз. 9-дан береміз, 72 жет ойда, 279, 18 ойдағы мен 25. 6 қалады, 1 қалады, 8-ді түсіреміз. 6-дан береміз, 6 жердегі 8, 48, 4 ойда, 12 ойдағы мен 16. 168-ден 168 аламыз, 0. Енді 2-ні, так, нәрде 280 болды ғой балалар, бар ма? Да, мына 0 мен мына 0 қысқару керек болған. Сонда 1 0 ғана қалады. Біз 28-ге бөліп қойыппыз. Сонда 1 0 мына жерге жанына тіркеледі. Жауабы 960 шықты. Енді осы 960-ты 324 мен 764-ке қосамыз. Бірінші үлкен санды жазайық. 324, 764. Қосамыз 960-ты. 4-ке 0-ді қосамыз. 4, 6-ға 6-ға қосамыз 12 бір ойда. 16 ойдағы мен 17 бір ойда, 4 ойдағы мен 5, 2, 3, 325, 724 шықты. Ең 325, 724. Осымен түсіп. 8-інші есеп теңдеулерді шеш. 4 теңдеу берілген балалар. Біріншісі 9504 бөлі 2 тең 2004 бөлі 24. Бұл теңдеуді бірінші ақшанда аламыз, е? Бізде белгісі компонент, нәжде бөлгіш, сөбіргіш табу керек біз. Ол үшін 2004-ті бөлеміз 24-ке, 96 шығады. Енді қараңыздар, бөлінгіш белгілі, бөлгіш белгісіз, бөлінгінің мәні белгілі. Бұнда жағдайда бөлгіш табу үшін бөлінгішті бөлеміз бөлінгінің мәніне. Бұл кезі 99 шықты. Енді тек сереміз екісінің орнына қойып. 9594-99-а бөлеміз, сол кезде 96 шығады. Бағана 2004-24-ке бөлгенде 96 шыққан, яғни теңдеуіміз тең екен. Бұл сияқты екінші, үшінші теңдеу шықты. Қарап өздерін салыстырып тексеріп алыңдар. Енді төртіншіні бірге шығарайық. Кеттік. Бұл жерде 398 плюс қосу 407 бөлу К тең 405 дейді. Мына К-ны тауып келеміз. Белгісіз компонент. Енді не істейміз? Ақшанды аламыз. 407 бөлу К жазып аламыз, тең 398 теңдіктің оң жағына азайту болып өтеді. Яғни 405-тен азайтамыз 398-ді. 497 бөлу К тең азайтсақ 7. К-ны табу үшін бұл жерде жаңағыдай бөлгіш белгісіз. Ол кезде не істейміз? Бөлінгішті бөлейміз бөлінгінің мәніне. 497-ні бөлейміз 7-ге. К тең
49-дан қайырамыз, 7-ден береміз. Онда 7-ді 1-ден береміз. 71 шығады. Енді не істейміз? Тексереміз. 71-ді қаның орнына қойып. 398 қосу 497 бөлу 71 тең 405. Так, мына бөлінділен бізде 7 шығады. 398-ді 7-ді қоссақ 405 шығады. Теңдігіміздің оң жағында 405-ке тең. Яғни теңдеуіміз дұрыс екен. 9-ші есеп. Егер текшелердің қабырғасы 2 см болса, берілген фигуралардың көлемі қанша дейді? Мына жерде кішкентай текшелерді айтып отырмын. Кішкентай текшелердің қабырғасы 2 см дейді. Бұл бізде текшелердің барлық қабырғасы тең, мында 2 см. Ал оның көлемі табу үшін кішкентай текшенің екіні біз кубтаймыз. B тең A куб деген формула бар ғой. Сонда кішкентай текшенің көлемі шығады. Ал мына барлық осы фигураның көлемін табу үшін мына текшелерді санап шығамыз. Мына бірінші фигурада 21 текше бар. Иә, санасаңдар 21 текше шығады. Оны жазып қоямыз. A тең, яғни қабырғасы 2 см-ге тең. N деген жаңағы текшелердің саны, ол бізде 21 текше. Көлемін табу керек. Қанша сантиметр куб екен? Бірінші біз B1 деп кішкентай текшенің көлемін тауып алайық. A куб тең. A деген бізде 2. 2-ні кубтасақ 8. 8 сантиметр куб. Мынаның әр қайсы кішкентай текшелер. Енді V-ны табу үшін бізде сондай 21 текше бар. Яғни біз 21-ді көбейтеміз V1-ге. Тең 21 көбейту 8. Тең болады 8. 16, 168 сантиметр куб. Бұл бірінші фигураның көлемі. Жауабы V тең 168 сантиметр куб. Ал енді екінші фигураның туралысына шығарайық. A тең 2 сантиметр болды. Енді N тең қанша текше санайық. 4-еу, 4 түшке өзі 12. 12, 12, 4 тұқысақ 16. 16 текше бар екен. Арғарай көлемін табу керекпіз. Неше сантиметр куб? Шешуі балалар бірінші, B1. Белгілі біз тауып көрдіғе. Ол жаңағы 2-нің кубтасақ 8 сантиметр куб болады. Ол кішкентай текшенің кубы. Енді көлемі табу, сол кішкентай текшелерден тұратын мына фигураны табатын болсақ, ол 8-ді көбейтеміз V1-ге. 8-ді 16. 16 үшін көп бізде. Сондай текшелердің саны 16. Тең 16-ді көбейтеміз 8-ге. Текшелердің алдын 48 4 айда, 1-8 ойдарымен 12. 128 сантиметр куб шықты. Сонымен екінші фигураның көлемі 128 сантиметр кубқа. 10-ші есеп тапсырманы орында. А. Халықаралық байланыс қоңырау үшін болады 2820 теңге төлеуі тиіс. Болады 2 рет қоңырау шалып 5 минуттан сөйлесті. Телефонмен 1 минут сөйлесу құны қанша теңге тұрады дейді. Бұл балалар математика күнделікті өмірде деген есеп. Яғни біз өмірде күнде кездесеміз бұндай жағдаймен. Қараңыздар, төлеу керек болады 2820 теңге. Ол 2 реттен 5 минут сөйлесіпті. Яғни 2-ні бізге өзек 10 минут сөйлескене. Сонда 1 минут сөйлесу құны неше теңге екенін табу керекпіз. 2-ке 5-ті өзек 10. Яғни жалпы 10 минут сөйлескен. Енді төлейтін ақшасына сол 10 минутты бөлеміз. Сол кезде 280 теңге минутына шыққан. 1 минутта сөйлесу 280 теңге тұрады екен. 282 теңге тұрады екен. Келесі ә. Арманның мобильді байланыс тарифінің ақысы 100 минут сөйлесуге 1600 теңге, ал Алияның тарифінің ақысы 120 минут сөйлесуге 2160 теңге тұрады. Кімнің тарифі тиімді? Арман 100 минутта 100 минутқа 1600 теңге төлейді екен, Алия 120 минутқа 2160 теңге төлейді екен. Бұндай жағдаймен де біз кездесеміз өмірде. Әртүрлі операторлар бар, солардың бағалары әртүрлі. Соны салыстыра отырып өзімізге тиімдісін таңдап алсақ болады осылай есептеу арқылы. Яғни қайсы тиімді екенін табамыз. Көрейік, 1600-ді 100-ге бөліп 1 минутта қанша теңге шығатынын тауып алсақ болады. Сонда 16 теңге шықты. Бұл Армандікі минутына 16 теңге кетеді екен. Ал Әлиянікі 2160-ді 120 бөлсек 18 теңге. Минутына 18 теңге төлейді екен. Қайсы көбірек төлейді? Әлия көп төлейді. Яғни бізге тиімдісі Армандікі екен. Ол 2 теңге болса да минутына арзан төлейді. Сонда жауабы Арманның тарифі тиімді. 11-ші есеп балалар өрнектердің мәнін тап дейді. Біздің бүгінгі өткен тақырыбымыз жаңағы ондығы 0-ге тең,
үш таңба саған көбейттік қой, соны бекіту. Сондықтан баған түрінде орындағандарың абзал, кішкене бекітесіңдер, естеріңе түсіресіңдер, жаттап аласыңдар қалай көбейту керек екенін. Мен мына жерде қарап, өздерің шығарғандарыңды тексерсеңдер болады. Екінші, үшінші, бірінші есебі, бәрін шығарып қойдым. Енді төртіншіні давайте бірге шығарамыз, жақсы ма? Кеттік 11-ші есептің 4-шісі 480612-ні бөлеміз 12, қосамыз 9160 көбейту 304-ті. Бірінші бөлу амалында, екінші көбейту, үшінші қосу амалы. Кеттік, бөлуді орындайық. 48-ден қайырамыз, 4-тен береміз. 412 көбейтсе 48 шығады. 0, мына 0 мына жерге түседі. 6-ны түсіреміз, 7-ді, 1-ді түсіреміз. 2 сан қатар түсіргендіктен тағы да 0 береміз. Енді 12-ні 5-ке көбейтсек 60 шығады, сондықтан 5-ден береміз. 61-ден 60 алсақ 1 қалады, енді 2-ні түсіреміз. 1-ден берсек болады, 1 жерде 12, 12, 12-ден 12-ні алсақ 0. Онда 40051 шықты. 40051. Осы енді көбейтінден орындайық. 0-ге мән бермейміз, соңынан жалғаймыз. 916-ны 304-ге көбейтеміз. 4-жердегі 6-ын 24, 2 ойда, 4 ойдағы 2 мен 6 болады. 4-жердегі 9-ым 36. 0-ге көбейтпейміз, 3-ге көбейтеміз, яғни 100-іктің астынан бастап жазамыз. Себебі 0-ге көбейтпей аттап кетеміз, е, мынаны. 3-жердегі 6-ым 18, 3 ойда, 3 ойдағы мен 4, 3-жердегі 9-ым 27. Қосамыз, тоғымыз көбейткілерді, 4, 6, 14, 1 ойда, 7 ойдағы мен 8, 27. 0-ді үмітпай соңынан тіркейміз. Сол кезде 2.784.640 шықты. Енді екеуін қосамыз. Бірінші үлкен санын жаза берейік. 2.784.640 қосамыз 40.051-ді. 40.051-ді. Кеттік. 0-ге 1-ді қосамыз. 1, 4-ге 5, 9, 6 түсет, 4 түсет, 12 ойда, 7 ойда, 8, 2 түсет. Сонда 2.824.691 шықты. 24.691. Осымен 11-ші есеп аяқталды. Сау болыңдар, балалар.